Dalanın saf havası kanday keremet. Tınısımız aşla tüskendey. Armısız kadırmende körermen. Elde tötünçe jağday jarıyalandı. Аздаған үзілістен кейін ауылдағы ағайын хабары қайта эфирге оралды. Бүгінгі бағдарламада біз Панфилов ауданы Қоңырөлен ауылдық округіне қарасты Сартөбе ауылына ат басын бұрып отырмыз. Мұндағы ағайынның карантин кезінде хал жағдайы қалай болды екен, бірге анықтап көрейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сартөбе ауылы. Халық саны 600 адам. 100-ге жуық түтіні бар. Жер көлемі 18977 гектар. Егін және мал шаруашылығымен айналысады. Анамның саусағынан табы түскен. Ағатай жан қалтаңда құртың бармас. Сағынған сағынашам бар басында. Ауылдан артық жәннәт бар ма сірә. Үрейдің үрімшігін аққа жатам. Сағындым кез құйрығын қарғасында. Балдар, ассалам алейкум. Қалдарың қалай? Жастарың нежеде? 10-да. 9-да? 10-да. Мектепке баратындарың бар ма? Сабаққа барып. Сабақ қайда енді? Сабақ қайда? Карантин. Карантин? Үйде отырып оқымайсыздар ма не? Үйде оқымаймын. Енді сабақ қай уақытта оқисыңдар енді? 5-10-да. А, ертеңгісін оқып аласыңдар ма түске дейін? А, түсін. Сендет қырақат қой, ауылда асыр салып көшеді, асық ойнап. Қаланың балалары ойнамақ түгелі. Терезеге телміріп, көздері жаутың деп отырады, балаға шыға алмай. Сендет қырақат. Түстен кейін сабақ жоқ па сонда? Иә. Асықтың қайсысын ойнамасың? Не ойнайсың? Берші бір сақаң бар ма? Көрейін. Әй, тиме қалды. Қайсысың ал? Қайсың мерген екенсіңдер? Сағындым сақараның қырбетке. Ой, жарайсың, бәрекелді. Асықты бала күнімізде жиі ойнаушы едік. Қазіргі қаланың балалары бұл ұлттық ойынымызды ұмытқан. Бірақ міне ауылдың балалары көріп тұрсыздар. Әлі де қолдан шығармаса керек. Жарайсыңдар, балалар. Мінекей, ауыл ақсақалдары отыр екен, амандасып кетейік. Ассалому алейкум, қалдарыңыз қалай? Аман есеміз. Біз мына Жетісу телеарнасы ауылдағы ағайын хабары ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Сіздерді көріп қалып, өтіп бара жатып амандасып кетейін деп. Бір жағынан мына ауылдарыңыз жайлы тарихын білейік деп рұқсат болса. Мына Сартөбе деген ауыл бұл. 1924 жылы екі сорт серіктес болып ұрыпты. Сартөбе Тапсыл. Жаңағы көпірдің ар жағы Сартөбе ауылы. Бер жағы Тапсыл. Екеуі серіктес болып бір ауыл құрылыпты. 24 жылы? 24 жылы, 25 жылдар аралығында. Содан 29 жылы мына совхоз қосылып кеткен. Өздеріңіз осы ауылда қай жылдан бері тұр? Осы ауылда туылдыңыздар ма? Осы мен 1957 жылы 17 жасымда келдім. Менің туып өскен жерім мына Бөрібай ауылы. Сатжол дейді, бұрын қазір Бөрібай ауылы үстінде. Бүгінгі күнде ауылдарыңыздың қал жағдайы қалай қазір? Ауылда мысалы жаңа 260 гектардай сормал жер бар. Сол бәріне қазір картошкасын салып, бидайын салып, тірліктері жақсы. Бәрі сол мысалы бізде. Бір жер бос емес бізде. Бәрінде
өнім алды. Енді атамына білесіз, 2 ай болды елімізде 4-ші жағдай жарияланды. Біздің мына қалада көктемнің қалай келгенін сезбей қалдық. Күлкісіз көктем болды ғой биыл. Көктем болды. Сіздерде қалай сезілді ме көктемнің келгені? Ой, қазір енді мына қатты ұстап жатыр, далаға шықпайды үлкендерді. Балаларды шығармай жатырмыз дейді. Бәрі үйден оқып жатыр. Мына енді бұл кішкене азап қиындау болып жатыр. Енді қазақпыз ғой, жеңеміз, жеңу керек. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Ауылда жастар көбейді ме аға? Карантиннен қашып келгендер бар ма қаладан? Бар жастар. Жаңа өздері бір картошкасын салып, бедесін салып, мында әр шабындығы бар мына. Сүзгектерде шабындық бар мына жақта. Сонымен ертең мерек айдан кейін шабындық кетеді. Бәрі әлгі өзінің несін тірісін жасап жатыр ғой. Біреу бос емес. Қаладан келген жастар қазір ауылға көңілдерін бөліп, жаңағы егін салып сүйтіп жатыр дейсіздер ғой. Бір пайдасы бұл, иә, бір карантиннің. Бұрын қалаға қашып, қалаға қашпайтын болды. Айтпақшы, әлгі 42500 алдыңыздар ма мемлекеттің көмегін? Жастар алып жатыр. Үйдегілер алып жатыр ма, балаларыңыз, немерелеріңіз? Бәрі алып жатыр. Оны рахмет міне. Студент балалар бар ма еді үйде? Оларды алды ма студенттерді? Студентті алған жоқ, мен студенттер бар, оларды жіберіп қойдым. Келе ме деп отырмыз енді. Документін өткізген. Мен бір немерем студент. Алған жоқ па әлі ақшасын? Алған жоқ. Бір жұмыс десе, даяшы болып жұмыс десе, беріледі деп айтып еді ғой. Енді оны алып жатқанда көп қазір сөйтті. Бәрі документтерін енді екінші поток жүріп жатыр ғой, тағалатын шығар. Ата, енді мына ауылдарыңызда ауыз су мәселесі қалай? Үйде су бар ма? Ауыз су бұл жерде кішкене қиындау. Бірақ жерден аламыз ана неден. Колонкадан, иә? 96 метр жерден шығады. Екі жерден қасып қойған. Жерде машинасы бар, өрден қасып қойды, мына орталықтан қасып қойды. Енді соны қай уақыттарда оны іске қосатыны әлі белгісіз болып тұр. Білесіздер ма, ана осы бірнеше жыл болды мемлекеттік бағдарлама бар, Ақбұлақ деген. Ол бағдарлама бойынша ауылдарға үйге су тарту болу керек болған. Кейбір ауылдарға әзір су тартылып жатыр. Сіздердің ауылдарыңыз ол бағдарлама келмеді ме? Келеді деп отырмыз енді. Ауданға, округке, әкімшілікке шықпадыңыздар ма сұрап? Округ бойынша көкем, біздің округ бойынша мына Қоңырмен орталығына түгел қамтылып, тартылып, әр үйге кіргізіп берді суды. Тек қана осы біздің Сарытөбеде ғана әлі қолға алынған жоқ. Оны сұрамадыңыздар ма, барып әкімшілікке талап етпедіңіздер ма? Бар, біледі. Бір әкім жасап кеткен. Бұл мен білем, Астанадан келген әлгі. Бұл енді әлгі Астана деген жігіт осы өзінің сияқты жігіттер келіп айтқан, бұл премьер-министрдің құрығында сіздерге болашақта болады деп уәделерін берген. Содан келіп мен жерден екі жерден не қасып кетті сквозь, су шықты. Сіздерге рахмет. Біраз өздеріңізбен сұхбаттасып, ауылдарыңыз жайлы біраз ақпарат алдық. Рұқсат болса, біз ары қарай ауылдың ішін аралап, ауылмен таныссақ. Аман болыңыздар. Қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Қайда жүрсеңіздер де аман болыңыздар. Жақсы сау болып тұрыңыздар. Рахмет. Ауылдың нұрлы мекендерінің бірі мына мектеп қабырғасы. Елімізде індет тарағалы бері қазір мектеп қабырғалары осылай бос қаңырап қалды. Оқушылар үйде отырып оқуға мәжбүр. Ал олардың оқу үлгерімі қалай болып жатыр? Қазір соны ұстаздардан сұрап білейік. Мұғалімдер бөлмесі дейді. Ішке кіріп көрейік. Сәлеметсіздер ме? Рұқсат па екен? Аха, рұқсат келіңіздер. Жетісу арнасы ауылдағы ағайын хабары. Есім Нұржан болады. Ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Сіз осы мектеп қабырғасында жұмыстайсыз ба? Иә. Осы мектептің директордың оқушы жөніндегі орынбасарымын. Есімім Айнұр болады. Көкенова Айнұр, Қожаназарқызы. Жақсы, Айнұр апай, онда менің бір-екі сауалым бар еді сізге. Қазір ауылда балалар қалай оқып жатыр? Естуімше, сіздің ауылдарыңызда интернет желісі жоқ. Иә. Қазір балаларымыз мына теле арнадан Балапан бағдарламасы арқылы оқып жатыр. Балапан бағдарламасы арқылы оқушыларға кері байланыс ұстаздарымыз береді. Сол арқылы тапсырмаларды орындап, еріктілерге беріп отыр. Еріктілер арқылы жұмыс жасап отырмыз. Сонда еріктілер дегеніңіз кімдер? Еріктілер дегеніміз осы мектептің жұмыс істейтін ұстаздары. Бес еріктіге бұйрық шығарып, кәдімгідей бекітілген.
сол көше-көше бойынша таратылады. Әр үйге сонда тапсырманы апарып таратып береді. Әр үйге жеке-жеке еріктілер жәшігі әр үйдің сыртында орнатылған. Сонда оқушылар қазір тек қағаз жүзінде ғана оқып жатыр. Қағаз жүзінде ғана оқып отырмыз. Яғни арқылы қағаз жүзінде бізге Ал мына шыныңыз айтыңызшы, осы жүйемен оқушылардың үлгерімі төмендеп кеткен жоқ па? Жоқ, оқушылардың үлгерімі төмендеген жоқ. Мына телеарна балапан бағдарламасы арқылы жақсы сабақтар түсіндіріліп жатыр. Оқушыларымыз көріп, сол арқылы біз қағаз жүзінде байланыс жасап отырмыз оқушылармен. Мысалы, әдебиет пәнінде мысалы, өлең жаттау, шығарманы мазмұндау деген сияқты тапсырмалар қалай болып жатыр? Енді өлең жаттау, мысалы, балапан арнасынан өлең жаттау беріледі ғой. Оны оқушылар жаңағы, мына өлеңді жаттадың ба? Қағаз жүзіне түсір деп айтып, сол арқылы қағаз жүзіне оқушы түсіріп береді. Ата-анасы бірге отырып, қадағалап отыр. Бастауыш сыныптардың жанында міндетті түрде ата-ана отырады ғой. Бірақ ұстаздар тікелей қадағалай алмайды, оқушының шынымен сол өлеңді жаттаған. Енді ұстаздар көшіріп беру мүмкін ғой қағазға. Көшіріп беру мүмкін. Енді ұстаздар қағаз жүзінде болғаннан кейін енді нақты ала алмайды ғой олардың жауаптарын. Қағаз жүзіне ғана түсіріп беріп отыр. Қазір мына еріктілер деп қорапшаны дайындап қойыпсыз. Тапсырма дайындап жатырсыз ба? Иә, тапсырмаларын жеке-жеке еріктілердің жәшігіне бөліп дайындап жатырмын. Содан кейін еріктілер алады да, әр көшеге өздері таратады. Сіздермен барсақ бола ма? Рұқсат па екен? Болады. Жүріңіздер. Қанша бала оқиды мектепте? Мектебімізде 100 оқушы оқиды. Бірінші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін. Жүріңіздер, көрсетейін. Міне, тапсырмаларды өстіп, бала еріктілерге береміз. Еріктілер ары қарай оқушылардың үйінде ілініп тұрған жаңағы еріктілер жәшігіне апарып салады. Мен оқушылармен барсам бола ма? Болады, болады. Сәлеметсіздер ме? Сіздерді осы мектепте жұмыстайсыздар ма? Қай пәннен бересіздер? Біз волонтерміз, еріктілер. А осы ауыл тұрғындары өз еріктілерімізбен оқушылардың оқу үлгеріміне көмектесесіздер иә? Түсінікті. Қазір қай үйден бастаймыз? Қай көшеден бастаймыз? Мына осы көшеден бастап мектептің. Алдымыздағы көшеден. Қонаев көшесі. Бәрекелді, жүріңіздер. Айнұр апай, енді осы жүйемен оқу жылын аяқтайсыздар ма? Иә, осы қашықтықтан оқытуды осы 25-ші осы оқу жылына дейін аяқтаймыз ғой 25-ші майға дейін. Ал енді мына 11-ші сынып бітіретін оқушыларға айтады. 11-ші сынып оқушыларында 6 оқушымыз оқиды, бірақ оның 4-і онлайн арқылы тест тапсырғалы отыр. Алдын ала жаңағы онлайнға тіркеледі оқушыларымыз, сол онлайн арқылы тест тапсырады. Ұлттық бірыңғай тестілеуді ауданға барып тапсыратын жылда. Енді биыл онлайн арқылы тапсырады, соған қиналып отырмыз. Қалай тапсыратын? А, ауылдарыңыз интернет желісі жоқ қой? Интернет желісі жоқ. Ал студенттер қайтып жатыр мысалы, карантиннен кейін ауылға келген студенттер бар ғой, қайтып келген. Олар сай. Студенттеріміздің бәрі енді қиналып жатыр. Мына Қоңырлен ауылдық округінде интернет бар, бәрі туысқандарына барып, сол арқылы сабақтарын презентация жасау керек, олар күнделіктік сабағын жіберіп отыру керек. Әйтпесе жіберілмесе енді қойылады екен. Сонымен ана аудан орталығындағы туысқандарына барып, Қоңырленге барып, туысқандарына барып оқып. Күндегісі күнде қатынап жүре ма сонда? Енді округке, ауданға 5 күнге барады, Жаркентке барып, жаңағы сабақтарын орындап, суббота воскресенье қайтып келеді. Ал осы жерде жүргендер күнде таңертеңгісін алып барып тастайды, кешке жақын сағат 5-6-ларда қайтып алып келеді. Ал бекеттен ары бері өту қиындық туындамай ма? Енді қиындайды, бірақ мына ауылымыздан 3 машинаға пропуск берілген. Арнайы рұқсат бар, иә? Арнайы рұқсат қағаз берілген. Сол арқылы барады. Тегін алып барып алып келе ме студенттерді? Жоқ, тегін алып барып алып келмейді. Жаңағы өзіміздің округтің шығарған ақшасы бар, ары қарай 1300 теңге, бері қарай 1300 теңге, 2600 теңгемен барып келеді. Мінекей құрметті көрермен, еріктілер оқушылардың үйлеріне тапсырманы әкеп қойды. Қазір оқушылар да шығу керек. Сәлеметсің бе? Сәлеметсің. Есімің кім болады? Дина. Нешінші сыныпта оқисың? 7-ші сынып оқимын. Тапсырмаңды ала қой онда. Қазір қай пәннен, барлық пәннен келді ма тапсырма? Иә, біздің енді ауылда интернет болмағаннан кейін біз теледидардан балапан арнасынан сабақты оқып көріп жатырмыз. Қиын болып жатқан жоқ па сендерге? Жоқ, қиын болып жатқан жоқ. Онда үйге кіріп сабақ оқығандарын көрсем бола ма бірге? Әрине. Жарайды.
Ол мынекей сабақ оқып жатыр екен. Сәлеметсің бе? Есің кім болады? Әмина. Әмина? Сабақ оқып отсың ба? Қай пәнді оқып отсың? Математика. Математика. Теледидардан көріп оқып отсыңдар ма? Қиын емес пе? Түсінікті ма бай? Теледидардан берген ақпарат түсінікті ма? Түсінбей қалған жағдайда қайтесіңдер? Болады бір кейде бір мұғалімден мысалы сыныбыңда отырсаң түсінбей қалған нәрсеңді мұғалімнен қайта сұрайсың. А теледидарда оны қайталамайды. Қалай істеп жатсыңдар? Әкелермен сұрап сөйтем. Өлең жаттау, шығарманы мазмұндау деген сияқты тапсырмаларды қайтып орындап жүрсіңдер. Біз енді өлеңімізді жаттап, аналарымызға, әпкелерімізге айтып береміз. Ал дәптерім мәтінді талдау дегендер дәптерімізге жазып, мұғалімдерге көрсетеміз. Қазір енді бір жаттаған, жақын арада жаттаған бір өлең бар ма? Бір шумағын оқып бере аласың ба? Иә, бар. Мұқағали Мақатаевтың аңса жан деген. Бәрекелді. Мен тілеймін жарқыным сен де тіле, орнасын де жақсылық жер бетіне. Аққу тіле айдынның келбетіне, айдын тіле аққуды тербетуге. Мен аңсаймын сен дағы аңса жаным, жайла бескен жақсыдан жан самалын. Мен сағынсам сен дағы сағын жаным, аңса жаным жабықпай аңса жаным. Әй, бәрекелді, жарайсың, керемет. Ал жарайды қыздар, сендермен сұхбаттасқаныма өте қуаныштымын. Сабақтарың жақсы оқыңдар, мен кедергі жасамай қойын сендерге. Сау болып тұрыңдар, е? Жақсы. Көктемнің шыққалы қай уақ, қазір уақытта дала жұмыстары да қызу жүріп жатқан шығар. Мал төлдеді, егістік алқаптарда егіліп болды. Қазір Мәулет ағамыз да қора жақта жүр екен. Барып көрейік, жайлауға малды дайындап жатса керек. Ассалаумағалейкум аға. Қалдарыңыз қалай? Оразаларыңыз қабыл болсын. Рахмет. Жетісу арнасы ауылда ағайын хабары, есім Нұржан болады. Ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Рахмет әке. Малдарыңыз төлдеді ме? Төлдеді, жақсы айбет. Жайлауға дайындап жатсыздар ма? Алла бұйырса. Қай кезге жоспарлап жатсыздар? Осы 20-сына. Таңбаларын салып жатсыздар ма? Міне жаңа бастап салып жатырмыз енді. Көмектессін бола ма сіздерге? Келіңіз. Ай, рахмет. Белгі қандай болу керек сіздерде? Белгі міне иығынан. Иығынан, иә? Дөңгелек қып? Дөңгелек, иә. Жайлау қай жерде? Жайлау Қарақолда. Мына Жетісу алатауының етегі ғой. Қыстан қалай? Аман есен шықтыңыздар ма? Жұмсақ болды ма, қатты болды ма? Қыста жақсы. Мал жақсы төлдеді. Қыста қайта осы ауылдың маңайында бақтыңыздар ма? Мына тауда болдық мына. Ат жоқ деген тауда. А, қыстауда кәдімгі. Өзі қыстауда. Қыстауымыз бар, сол қыстауда. Енді 3 ай, 4 ай жайлауға апарасыздар ғой бұйырса. Сізге көмектесейін, мен де бір белгі салып қояйын. Ал әке. Осылай иығынан саласыздар, иә мына? Жылда саласыздар ма осылай көктемде? Таңбаларыңыз ұқсап кетпей ме басқа да бір? Жоқ, басқа. Әр өзінің таңбасы бар. Әр қойшының өзінің несі бар, таңбасы бар. Таңбаның жайын қойдан шығарып қойсыз ба, жоқ бір теңгеге сүйеніп қоясыздар ма, қалай? Жоқ, енді өзімізге белгі ғой. Бұл жаңа біреуге қосылып бірдеңені алатын болса, сол малды сол белге қарап қалдырамыз. Әркімнің белгісі өзінде өзі жеке жеке белгісі бар, қалай қалайша салатын. Біреу нөмірі басады, біреу жаңағы таңба басады. Соған қарап жаңағы өзіміз тауып аламыз. Енді мына мал шаруашылығымен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Мен 76 жылдан бері қарай осы мал шаруашылығы. 76 жылдан бері қарай. Кәдімгі ата кәсіп дейсіз ғой. Ата кәсіп. Өмірлік кәсібім, бір жағынан нәсібім дейсіз ғой. Өзіңіз бағасыз ба? Көмекшілеріңіз бар шығар? Мен балам бағады мен. А, балаңыз бар, сіз бар, иә? Мал осының атында, осының мал. Әттеген ай, елімізде індет жайламағанда, мешіттердің есігі ашық тұрғанда, ауыл жұрты ауыз ашарға жиналып, жұма намаздан қалмас еді. Күмбезі күн сүйген, мешіттің есігі жабылғанымен, сауаптың есігі жабылмайды ағайын. Оразаларыңыз қабыл болсын. Бізге берілген уақытта осымен келіп жетті.
Келесі сіздің ауылыңызда кездескенше сау саламатта болыңыздар. Жастығымның куәсі шұрқыраған ауылым, жусаны мен жуасы бұрқыраған.